Араға 10 жыл салып оқырманға жол тартқан туынды. Алматыда танымал жазушы журналист Мақсат Мәліктің «Ағаш адам» кітабының таныстырылымы өтті. Осыған дейін «Жұмбақ» кітабымен талайдың таңдайын қақтырған қаламгердің бұл әңгімелер жиынтығы басқалардан өзгерек. Алуан тағдырлы адам бейнесінің өзін тәрбиелеу жолындағы әрекеттерін бір жерінде қиялдан туған оймен ұштастырса, енді бірде жануарды сөйлетіп, соның кейіпіне еніп те кетеді. Абай баспасынан жарық көрген кітаптың таралымы шектеулі болғанымен, Алматыда кітап дүкендерінен табуға болады. Аз сөйлеп, көп жазуды мақұл көретін Мақсат Мәліктің өзі бұл туындымен тоқтамай келесі кітабын жазуға кіріспек. Бұл кітапты енді бір дәстүрлі бағытта жазылған әңгімелер, хикаялар жоқ деуге де болады. Енді бұл өзімнің обасында енді алғашқы бір әңгіме жазып бастаған кезде өзім бір жақын дүние, білмеймін енді бір Құдайдың да өзі бір соған салған жолыма әйтеуір сәл мистикалық, сәл фэнтези бағытындағы жанрда әңгімелердің дені. Енді әрине араға 10 жыл салып шығып тұрған кітап, сондықтан енді толқыныс бар.